Биыл өңірде 3409 мектеп түлегі ұлттық бірыңғай тестілеуден өтеді. Биыл бұл емтихан алғаш рет электрондық форматта өткізіліп жатыр. Жоғары оқу орындарына түсу және грант алу конкурсына қатысу үшін түлектерді тестілеу мерзімдері өзгерді. Өткен жылдары маусымда өткізілетін емтихан енді сәуірде басталып, маусымның соңына дейін жалғасады. Мектеп түлектерінің басты сынағындағы басқа да өзгерістер мен жаңашылдықтар жайында бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында онлайн баспасөз конференциясында айтылды. Көп ұзамай оқу жылы аяқталады. Мектеп түлектері үшін бұл өте маңызды кезең. Олар 11 жыл бойы алған білімдерін ұлттық бірыңғай тестілеуде дәлелдеп қалаған мамандық бойынша оқуларын жалғастыру керек. Биылғы емтихан алғаш рет электронды форматта өткізіліп жатыр. Ұлттық бірыңғай тестілеудің электронды форматта өтуі сынақтан ашық және әділ өтуін қамтамасыз етеді. Бұған дейін ақылы оқуға ниет білдіргендер үшін осындай емтихан наурызда өтті. Қазір сәуірден бастап маусымның 30-ына дейін грант үміткерлері тест тапсырады. Ұлттық бірыңғай тестілеудің тағы бір ерекшелігі мектеп түлектері емтиханды тапсыратын жерді және күнін өздері таңдап алады. Ол үшін арнайы қосымшаға алдын ала тіркелу керек. Оған қоса ұлттық бірыңғай тестілеуден өту үшін екі мүмкіндік беріледі. Кейін үздік нәтиже бойынша грантқа үміткер бола алады. Тестілеу үш жерде өтеді. Пәндермен берілген уақыт өзгеріссіз қалды. Тестілеу уақыты 240 минут. Толық санына береді. Толық нысанын көздеген балаларға бұл жерде жаңашылдық болып табылатыны компьютерлік тест болғандықтан бірінші сағаттан кейін 60 минуттан кейін 2 минуттық, 2 сағаттан кейін 15 минуттық, 3 сағаттан кейін 3 минуттық көзге және денеге арналған жаттығулар үшін үзіліс беріледі. 15 сәуірден бірінші мүмкіндікке тіркелу басталса, 1 мамырдан бастап екінші рет тапсырам деушілер өтініш қалдыра алады. Бүгінге дейін ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы кезеңіне түлектердің 71% өтініш қалдырды. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.